Жасыл кеудеше киіп алып, жол жиегін торуылдаған адамдар қала тұрғындарының шамына тие бастаған сыңайлы. Жол жиегіне аялдап көлігіңді 10 минутқа қойып кетсең, алақан жайып, алдыңнан жүгіріп шығады дейді жүргізушілер. Жол бойына уақытша көлік қойып кету ақысы 50-200 теңгеге дейін болса, түнгі клубтар мен мейрамхана маңайларындағы жабайы тұрақ 500 теңгеге бірақ шығады екен. Сатыбалды Дұғанов жол жиегінде жасыл кеудеше киіп алып, жүргізушілерден ақша жиіп жүрген көлік тұрақтарының қызметкерлеріне наразы. Айтуынша көлігі сиятын жерді өзі шамалап, бос орынды біреудің нұсқауынсыз табалады. Алайда аялдап кетсең ақысын сұрап, әмияныңа сұқтанатын тұрақшылар көмегін қажет емес деген сөзді түсінбейтін көрінеді. Он сызақта өзім парковать ет аламын. Мен бір қыз бала емеспін, жаңа уже 30 алдын болды машина айдап жүргеніне. Ол заңсыз деп есептейм. Жол бойын торуылдап тұрған бұл кісілердің қолдарында не құжаты, не түбіртегі жоқ. Камераны көре сала қайрылмай қашып кеткендері де болды. Арасында кәмелетке толмаған жастар да жүр. Тілдесуге ешқайсының ықыласы жоқ. Аға, қай мекемеде қызмет етесіз өзіңіз? Аға? Қай мекемеде, қай мекемеде? Жол жиегін заңсыз билеп алған бұл жігіттердің тұраққа қалдырған көліктің сақтығына алаңдап жүргендері шамалы. Десе де жүргізуші төлемей кеткен тиын үшін жаға жыртысуға дейін бар. Бағалары да әртүрлі, 50 теңгеден 500 теңгеге дейін. Бағасы қанша? 100 теңге 50 теңге. 100 теңге ма, 50 теңге ма? 100 теңге ма негізі. Аха, неге 100 теңге 50 теңге дейсіз? Бергенін аламыз да. Сұрастырып көрсек, жасыл кеудешелілердің бір күндік жоспары 4000 теңгеге саяды екен. Одан қалғаны өз ақысы. Ал күнде кешкісін келіп, ақы жинап кететін қожайындары әкімшіліктегілер. Бастықтарыңыз бар ма? Бар. Бақыт дегендей. Қай жақта істейді ол? Не, ол өзі арасында келіп тұрады. Келіп, бізден несін алып тұрады. Акиматтан ба? Бостандық алып тұрады. Бостандық ауданынан ба? Не, Бостандық сыйы ғой. Мәселенің мәнісін білмекке Бостандық ауданының әкімшілігіне соқтық. Алайда күзеттен бөлек онда тірі жан болмай шықты. Тапа-тал түсте не әкімді, не орынбасарларын, не бөлім мамандарын іздеп таба алмадық. Барлығы зым-зиян, құдды бір құдыққа түсіп кеткендей. Жабайы тұрақ ақысы заңсыз екендігін жүргізушілер де жақсы біледі. Бір тиын да төлемейді. Олар сатып алған жер емес. Қазақтың жері. Бір сом үшін жүрген адамдар. Оған бермей қалай кетіп қаласың? Бочина ғой мынау, 100 теңге аласың сосын. Жалпы қала бойынша автотұрақ қызметін қамтамасыз ететін 10 ұжым бар екен. Алайда жол бойында ақша жинайтындардың ол ұжымдарға қатысы бар жоғы белгісіз. Алматы қаласының әкімдігі таратқан ақпаратқа сай, тек былтырғы жылы қала бюджетіне автотұрақтардан түскен қаражаттың сомасы 75 миллион теңгеге жуықтаған екен. Алайда бұл жиналған ақшаның тек 20% дейді мамандар. Ал қалған қаражат кімнің бүйірін толықтырып жатқан әзірге белгісіз. Не десек те жол бойын заңсыз тұраққа айландырып, ақша тауып жүргендерге тыйым салып жатқан жан байқалмайды. Ал жуырда ғана сенат өзгерістер енгізген жол ережесі туралы заңда ақылы тұрақтардың ережесі толық жазылмай, тағы ескерілмей қалды. Жанар Жолтаев, Арина Табулхаиров, Информбюро, 1 арна, Алматыдан.